бismilлаhи rohmanir rohim alhamdulillahi robbil alamin vasalotu vasсalam құрметті қауым алла тағала ниетімізді қабыл етсін және бүгінгі айтылатын тақырыбымыздың басты мәселесі тіл апаты қарғыс бәрімізге белгілі халқымызда біліп білмей бір біріне қарғыс айтып адамдар табылады қоғам болғаннан кейін міне осы қарғыс қаншалықты дұрыс бұрыс екендігі жөнінде бүгін уақытымыздың жеткенінше айтылып түсіндірілетін болады жалпы шариғатымызда құран кәрімде және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның хадистерінде қарғыс айтылуы дұрыс болатын бірнеше тайпалар бар халық бар бірақ жалпы мұсылман адамына қарғыс айту дұрыс па бұрыс па деген мәселе бойынша ой қозғалайын деп жатыр мұсылман адамға қарғыс айту өте қате пікір екендігін біз қазір пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бір хадистеріне тоқталып өтеміз саллалаху алейхи асалям пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан имам муслим рахимла осы хадисті рит еткен екен дарда разиаллаху анху пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи уасаламнан мына бір хадисі естіген едім Лағнет айтушылар қиямет күні ешқандай да бір куәлікке де өтпейді және шапағатшы да болмайды деген екен имам мүслім раи риуат еткен демек қарғыс айту мәселесі шариғатымызда өте қайтарылған мәселе әсіресе мұсылман халқына әсіресе момын иманды мұсылман момын мұсылмандарға қарғыс айту бұл қайтарылған мәселе ла расулуллах саллалаху алейх имам мусрахи пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи ассалам екінші риуаятта хадисе келтірген екен шыншыл адамға қарғыс айтушылардан болу лайықты емес яғни шыншыл адамға қарғыс айту жақсы емес қайсы бір пенде шыншық сыддиқ шыншыл болатын болса ол адам қарғыс айтқаны лайықты емес дейді яғни қарғыс айтпасын дегені кімде кім шыншыл болғысы келетін болса сыздықтардан болғысы келетін болса ешкімге де қарғыс айтқаны дұрыс емес Егер де өмір болғаннан кейін бір келіспеушілік немесе бір ә, зұлымдық көрген жерлер болатын болса қарғыс емес қайта дұға ету керек я рабби барлығымызға да тауфисарус хидаят бер деп дұға ету керек деген және бір хадис бар екен момын мұсылман адамға лағнет айту қарғыс айту бұл оны өлтіргенмен тең дейді неге өйткені ол оған дұға етіп жатыр қарғыс деген бұл дұғаның бір түрі оны жаңағыдай жамандыққа ұшырағыр үйткір бүйткір деген мәселе мынандайға жолығып қалғыр деген ол бір дұға есебінде де пайғамбарымыз саллаллаху айтқандай аспан халқы періштелер амин деп соған ә, дұға ететін болса сол қарғысы қабыл болып кетеді ал енді қарғыс қабыл болғаннан кейін әрине алла тағала оны сондай жамандыққа оны душар еткеннен кейін қарғыс айтқан адамға да жақсы болмайтынын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи бізге толығымен түсіндіріп жатыр сондықтан да ешбір қай бір жағдайда да қайбір адамзатқа да қарғыс айтпаған дұрыс оған қайта Ә, дұға етіп алла инсап берсін білмейді ғой бұл деген мәселеде ә, дұға ету керек бұл әрине барлық мәселеде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламнан біздер үлгі өнеге алуымыз керек өйткені құран кәрімде солай айтылған ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи дін дұшпандары қаншалықты жамандық қылған болса да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам оларға қарғыс емес қайта дұға еткен я рабби бұларға тауап бере гөр өйткені бұлар білмейді ғой менің шынайы пайғамбар екенімді білмейді ғой білсе бұндай қылмайды ғой деп оларға дұға еткен міне сондай дұғаның арқасында қанша халық ислам дініне кіріп пайғамбарымыз саллаллаху и бола білді міне сол сияқты бізде өзімізге біреу жамандық қылатын болса бұл пенде білмейді ғой раббым менің осындай адал екенімді рас екенімді шыншыл екенімді білмейді ғой білсе маған дұға мынаған жамандық қылмас еді ғой деп оларға инсап бере көр деп дұға етуіміз керек міне сондықтан құрметті ағайындар халқымызда да бір сөз бар қарғыс салма алғыс сал деген мәселе бар сондықтан қарғыс қылмастан қарғыс айтпастан алғыс айтатын мұсылмандардан болайық